109% бояп көрсетіңіз дейді. Яғни біз 100%-дан асып кететін кезде не істеуіміз керек, есепті қалай шығаруымыз керек, соны үйренеміз. 109% дегеніміз ол 109 бөлу 100 дегенді білдіреді. Себебі мына пайыз немесе процент деген таңба 100-ге бөл дегенді білдіреді. Ендеше 109% дегеніміз 100-ден 109. Енді видеоны тоқтатып қойып, осы есепті өздігіңізден шығарып көріңіз. Ал енді бірге шығарайық. Мына тұрған текше 100 текшеден тұрады екен. Ендеше 109% дегеніміз, бірінші мәрек жаз қойық, бұл 100-ден 100. Яғни ішінде барлығын бояп қоямыз деген сөз, е? 100%. 100%. 100% барлығын боядық. Бірақ та 9%-ды қалай аламыз? Екінші жаққа қарайық. Екінші жақта бізде тағы да 100 текше бар. Оның бізге тек 9-ы ғана керек болады, өйткені бізде 100 бар. Істіп санап, үстінде 10 қой, сол үшін тек қана 9-ын ғана бояйын, біреуін қалдырып кетем, сонда 9% болады. Сонда мына жақтағы 100 шаршы, екінші жақтағы 9 шаршы, тағы да оны қосып қояйық, 9 шаршы. Екеуінің қосынысы бізге 109%-ді береді. Сөйтіп 109%-ді біз бояп көрсеттік.